Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев пен Владимир Путин телефон арқылы сөйлесіп, Қазақстан-Ресей ынтымақтастығының жай-күйін талқылады. Әңгімелесу барысында президенттер сауда экономика және энергетика салаларына қатысты уағдаластықтарды жүзеге асыру қажет екенін атап өтті. Сондай-ақ Владимир Путиннің Астанаға жоспарланған мемлекеттік сапарына дайындықтың сапалы болуын қамтамасыз етуге келісті. Мемлекет басшылары халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жөнінде пікір алмасса.